Отандық ақпаратты кеңістікте салиқалы бәсекелестік дамы түседі. Бұл туралы бүгін бұқаралық ақпарат құралдарының 3-ші республикалық көрмесінде айтылды. Сонда көрмеде республикалық және өңірлік ақпарат құралдарының жетістігі мен мүмкіндіктері көрсетілді. Үздік жобалар таныстырылымы мен жаңа телевизиялық өнімдер назарға ұсынылды. Еліміздегі ақпараттық кеңістік аясы жаңа технологиялар көшінен әлдеқашан орын алған. Жылдам дамып, зор мүмкіндіктерді меңгере бастады. Ол бүгін осымен 3-ші жылы қатарынан өткізілген медиа-экспо көрмесінде айқын байқалды. Отандық телеарналар көрермен үшін тың идеяларға толы дүниелері жасауда алда екендіктерін көрсетті. Елбасымызбен бекіткен ақпарат Қазақстан 2020 бағдарламасына сәйкес қазіргі кезде техникалық жағынан инновациялық бақ саласында енгізілуде және әрине контент, сапалы контент дамыту мақсатында, көбейту мақсатында қазіргі кезде біраз шаралар өткізілуде. Көрмеге жиналғандар отандық ақпарат құралдарының жетістігін жоғары бағалады. Қашанда билік пен халық арасында алтын көпірге айналған бақ саласы саннан сапаға ойысып келеді дейді мамандар. Елдің әлеуметтік экономикалық саяси дамуында бұқаралық ақпарат құралдарының маңызы зор. Себебі журналистер елдегі және шетелдегі қалыптасқан жағдайларға қатысты қоғамдық пікір қалыптастырады. Бұл көрмені ұйымдастырған бас редакторлар еңбегіне ерекше тоқталып өткім келеді. Себебі бүгін мұнда тәжірибе пікір алмасылды, бірқатар түйткілдер талқыланды. Телеарналар жаңа маусымда көрменге ұсынатын өнімдерін көрмеге шайып салды. Жаңалықтың жаршысын айналған Хабар теле отауының да берері көп. Жұртшылықты толғандырған тақырыптарды қаузап, сан салалы бағдарламалар арқылы көрменнің көңілінен шықпақ. Ал 24 сағат жаңалықтар ататын біздің арнаның да айтары таусылмақ емес. Такая продуктивность для агентства. Хабар агенттігінің жаңа маусымында жаңалық көп. Тек хабар арнасы 11 жоба ұсынса, 24 кезет 10, білім және мәдениет арнасы 13, Қазақ ТВ 6 жоба дайындап қойды. Бұл телеарна үшін үлкен жетістік. Сонымен қатар арнаның өз өнімдеріне деген сұраныс артып отыр. Медиа-экспо көрмесі ақпараттық қоғам орнатуға жағдай жасайды. Әрі отандық ақпараттық кеңістіктер арасында салиқалы бәсекелестікті дамытуға жол ашпақ. Шараның мақсаты да осы. Отандық контент, өткір мәселелер, оң шешім және жаңа мүмкіндіктер тақырыбы да осы пікірталас алаңында айтылды. Айнұр Қуатқызы, Аманжол Байғазин, Астана.